Мексиканың Гуанахуато штатының аспанында жүздеген түрлі түсті шар қалықтады. Әр түрлі көлемдегі әсем шарлар Леон қаласының экологиялық саябағының кеңістігін толтырып, 12-ші дәстүрлі фестивальдің сәнін келтірді. Айта кетейік, соңғы 10 жылда бұл шара 2 миллионға жуық адамның басын қосқан. Жыл сайын мұнда осы мерекеге басқа елдерден де адамдар ағылып келеді. Осы фестивальдің арқасында былғары мен аяқ киім шығаратын өнеркәсіп қаласы ретінде танылған Леон енді туризм орталығы ретінде де әйгілі бола бастады.